Зекет берілетін 8 адам бар десе, оның шарттарын айтылады расында да. Сор шарттарының бірі Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға Муаз ибн Джабалдан келген әлгі жоғарыда айтқан хадисімде байларынан алып кедейлерінен бер дегеннің сөзінің мағынасына қарай міндетті түрде иманды адам болу керек деген шартты алады ғалымдарымыз. Сол үшін зекетті лажы барынша тек иманды мұсылман адамға берген жақсы. Ал енді намазхан еместігінде енді ол бөлек нәрсе. Егер ол кісі мен мұсылманмын десе, оған зекет беріледі. Егер калима айтып мен мұсылман десе, ал намаз оқымаған үшін өз Алланың алдына жауап берер.